Бүгін қаладағы қолөнер орталығында ұлттық өнерді сақтау және дамыту үшін бірлесу тақырыбындағы ғылыми тәжірибелік коллективум болып өтті. Аталмыш шара ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына сондай-ақ Шымкент балалар көркем сурет мектебінің ашылғанына 50 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Шара шымылдығын ашқан Түркістан қаласы әкімдігінің өкілі Жанболат Ибрагимов ұлттық өнеріміздің дамуына тоқтала келе, көрмеге қатысушыларға үлкен табыстар тіледі. Сонау кеңес дәуірінде өзінің қабырғасы қаланып, сол кезеңде өзінің осындай бір өмірге деген балалардың ынтасын ортаға салып, арғаша балаларды өрге жүздіріп келе жатқан осындай ұжымды кетігіне қазір тағы бір көзім жетіп отыр. Осы көрмені жаңағы тамашалап бір көргендегі алған әсеріміз ерекше. Осы көрмеде көргенде балалардың өнерінде шекара жоқ екендігі, ол ұлтқа, ұлысқа болмаса мемлекетке, елге бөлінбейтіндігі, яғни өнердің өзі осындай жастарымыздың, балаларымыздың өзінің бойында үлкен бір керемет ұлттық мынау ерекше сезімді, мемлекеттілікті, ұлтжандылықты қалыптастыратындай білім ордасы екендігін тағы бір дәлелдеп отырған сияқты. Сондықтан мен шын жүректен қуаныштымын. Көрмеге жарты ғасырға жуық тарихы бар Шымкент қаласы балалар көркем сурет мектебінің шығармаларымен бірге жергілікті қолөнер мектебінің шәкірттерінің де төл туындылары қойылды. Көрме аясында шеберлік сыныптары ұйымдастырылып, қаламыздың оқушылары шымкенттік ұстаздардан қолөнердің қыр-сырын үйренді. Қасиетті киелі Түркістанның жерінде болып отыр. Біз Шымкент қалалық балалар көркем сурет мектебінен келіп отырмыз. Мектебімізде өнерлі балаларды оқытамыз. Осы әсіресе ұлттық өнеріміздің қыр-сырына үйретуді қолға алғанбыз. Биыл тәуелсіздігімізге 25 жыл толу жылы. Соны да қуанышпен тойлап отырмыз. Өйткені тәуелсіздігімізді алғалы біздің өнерді дамытуға, оның ішінде ұлттық өнерімізді дамытуға өте тамаша қолдау көрсетіліп отыр. Өнеріміз жақсы жағына ұлттық бағытта дамып келеді. Және Түркістанда ұйымдастыруымыздың себебі мынау Қожа Ахмет Яссауидің өмірден өткеніне 850 жыл толып отыр. Осы да басты себебіміз болып отыр. Және өз өнерімізбенен осы жергілікті мектептің балаларменен бөліссек, осы жердегі өзіміз сияқты өнер саласында жүрген мамандармен бөліссек дедік. Шеберлік сыныптарды сәндік қолтаңбалы өнердің әртүрлі бағыттары бойынша өтті. Көрмеге 100-ден аса қолөнер туындылары қойылған. Қала тұрғындары мен меймандары үшін көрмені 1 сәуірге дейін тамашалауға мүмкіндік бар. Олжас Сілесұлы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран Түркістан.